Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, жалпы эфирде Қазақстан демократиялық таңдау қозғалысының штаб координаторлары Заманбек Тілеулиев. Саламатсыздар ма. Және мен Елдос Насипбеков. Жалпы айтпағымыз бүгінгі эфирде ұяшықтар жайында болмақ. Ұяшықтардың маңыздылығы, ұяшықты не үшін құру қажет, кіммен құру қажет. Одан бұрын жалпы еліміздегі жағдай жайында толығырақ айтып өтсек. Барлығымыз білетіндей Қазақстан ол диктаторлық мемлекет, авторитарлы жүйе құрылған. Биліктің барлығы тек қана бір адамның қолында шоғырланған, бір адамның және бір топтың қолында шоғырланған. Халықтың былайша айтқан кезде өзі болашаққа деген үміті бұлыңғыр, жоқ десек те болады. Елімізде трайбализм, жемқорлық өте кеңінен тараған десек те болады. Оның барлығын халық көріп жүр, біліп жүр, бірақ та не істеу қажет? Қалай біз билікті өзгерте аламыз деген сұраққа көбі нақтылы жауапты әлі күнге дейін білмейді. Я негізі қоса кетсем, біздің Қазақстанда тек қана диктатор Назарбаевтың жүйесі, бүкіл билік бір адамның қолында шоғырланған. Назарбаев барлық системаны барлығын өзінің қолына, өзінің қарамағында ұстап отыр. Енді Назарбаевтың қолында бүкіл жаңағы ресурстардың барлығы сонда болғандықтан, полиция, сот қызметкерлері барлығы сол Назарбаевтың қолында болғандықтан, оған қарсы тұратын күш керек. Қарсы тұратын күш ол тек қана халық. Егер жергілікті тұрғындардың 3-5% шығатын болса, билікті бейбіт жолмен өзгертуге болады. Ал сол массаны жинау үшін бізге ядро керек. Ұяшықтар. Ол ядроны ұяшықтар арқылы құраламыз. Ұяшық қалай құралады, кімдерден құралады және штабқа қалай байланысқа шығамыз, сол жайында тоқтала кетсем. Ячейка ол сіздің жақын сенімді таныстарыңыздан құралады. Ячейкада кем дегенде 5 адам болу керек. Сол 5 адаммен телеграмнан группа ашасыздар да, телеграмға сол ячейкаңыздағы адамдарды қосып, оған штабты қосасыз. Штаб Астана, штаб Алматы, Елдосты қосасыздар және мені қосасыздар. Сол ячейканы қосып, бізге хабарға шыққаннан кейін ячейкада әр ұяшықта бөлек жұмыс жасайтын боламыз. Тек ұйымдасып, осы ұяшық құру арқылы біз масса жиналамыз. Мысалға, Алматы қаласында 1000 ұяшық, Астана қаласында 1000 ұяшық, қажды ұяшықта кем дегенде 5 адам, 5000 активист, 5000 адам бізде гарантированно митингке шығатын, организованно шығатын адамдар. Міне осы адамдарды әр қайсысы 5000 адам жаңағы, 3-5 адамнан ертіп алып келсе, тағы да 15000 адам, 20000 гарантированно шығатын ядро болады. Сол ядроны ұяшық құру арқылы тез арада жете аламыз. Ендігі келесі мысалға сұрақтарға көшетін болсақ, көбінесе мынандай сұрақтарды айтып жатады. Мен жалғыз өзім, қолдайтын таныстарым жоқ, немесе қолдаса да қорқады, жұмыстан шығар жүреді деп қорқады. Жаңағы репрессия, штраф, соттайды и так далее. Неше түрлі қорқыныш бар. И жалғыз өзіміз ячейка құралмаймыз дейді. Жалғыз өзі болса, ол адамдармен мысалы неше түрлі басқа да жұмыстар жасауға болады. Инстаграм, Фейсбуктан эфирлер жүргізіп, болмаса өздеріңіздің жаңағы тұрғылықты мекенжайдағы болып жатқан проблемаларды айтып, видео түсіріп, және де әр қайсысында әр қазақстандықтың танысы бар. Бәрі шықса, мен де шығамын деген. Бірақ көшеден ешкімді көрмейміз. Неге? Өйткені бәрі шықса мен де шығамын деп айтады да, жай ғана сылтаумен үйінде отыра береді. Шықпай, YouTube-тан қарап отырғандан билікті өзгерте алмаймыз. Сол үшін көшеге шығу керек. Міне, егер осындай таныстарымыздың арасында дұрыс жұмыс істей алсақ, дұрыс үгіт-насихат жасай алсақ, олармен ячейка құруға болады. Ячейкада тек қана сіздердің сенімді адамдарыңыз болу керек. Левый адамдардың қажеті жоқ. Там митингте таныстым деп ол адамдармен сразу ячейка құрудың тоже қажеті жоқ. Өйткені митингке правластылар да шығады, жаңағы биліктің заслуженный адамдары да болады. Осының барлығы тек қана бір ячейкада болу үшін, сондықтан әркім өз командасымен жұмыс істеу керек. Командасынан кейін жаңағы жалғыз жүрген адамдар жайында айтатын болсақ, былай айтылған сөз бар, жалпы бұқаралық ақпарат құралдары биліктің 4-ші билік деп айтып жатады. Ал енді мына жалғыз жүрген адамдар егер өздеріңіз ұяшық құра алмайтын болсаңыздар, ондай жағдайда біздің Қазақстанның әрбір өңірінде, әрбір қаласында инфраструктуралық болмаса экологиялық проблемалар өте көп. Сол проблемаларды алып, өздеріңіздің телефондарыңызға түсіріп, болып жатқан жағдайларға сипаттама беріп, бізге жіберсеңіздер,
Біз сол материалдардың барлықтарын опубликовать етеміз өзіміздің каналдарда. Сол арқылы сіздер көресіздер, билікке жалпы массово түрде жаппай халықтың барлығы шындықты айтып давление жасайтын болса, билікте былайша айтқан кезде әрекеттерге көшеді. Ендігіде мысалға көбісі айтып жатамыз, е? Мысалы Назарбаевтың тонап жатқанын барлығы біледі. Бұл системаның коррупционный система екенін барлығы біледі. Қазақстанда толық коррупция. Даже охранаға жұмысқа тұру үшін, пол жууға жұмысқа тұру үшін адамдар ақша береді. Коррупция, взятка береді. Оның барлығын прекрасно барлығы түсінеді. Бірақ оған қарсы әрекет жасау үшін қорқады. Не үшін қорқады? Ол вообще саясатқа қызықпағандықтан қорқпайды. Ол білмегендіктен қорқады. Мысалға, үйіңізге полиция қызметкерлері келіп, или сізге звондап, жұмыстан шығарамын деп, әке-шешеңізді қорқытқаннан бұғып қалсаң, олар әрі қарай әрекет жасай береді. Бұға берсең сұға береді дейсің. Иә, бұға берсең сұға береді демекші, әрі қарай давление жасай береді. Оған қарсы тұратын. Бізде тек қана публичность. Осылай Instagram, Facebook арқылы прямой эфирлерге шығып, жаңағы болып жатқан проблемалардың сізге келіп, угрожать етіп жатқандығын барлығын айтып, оларға қарсы бізде қару қолданамыз. Ал біздің қару ол публичность. Мысалы, сіздерге көбінесе мынандай жағдайлар болып жатады. Менің де әке-шешеме, үйіме келіп, сондай әрекеттер жасаған. Егер де қысым жасайтын болса, ол сіздердің праваларыңызды бұзып жатыр. Ешқандай олардың құқығы жоқ. Сіздердің туыстарыңыз үшін, достарыңыз үшін немесе басқалар үшін жаңағы оппозиционный қозғалыста болса, оған ол үшін келіп қысым жасайтын ешқандай құқығы жоқ. Сіздер де оларды шошыттыңыздар, қорқыттыңыздар, сіздер де атака жасаңыздар. Оларға айтыңыздар, егер сен осылай келгенің арқылы менің құқымды бұзып отырсың, ертең мен де митингге шығам десеңіздер, олар сол сіздердің митингге шығуыңыздан қорқады, көшеге массово шығуыңыздан қорқады. Сондықтан біз олар неден қорқады, соны жасауымыз керек. Жалпы мына ұяшық демекші, сол жаңағы ұяшыққа жалпы тек қана Telegram мессенджері арқылы кіретін боласыздар. Басқа мессенджерлерді әлеуметтік желілер түсіну келмейді былайша айтқан кезде. Себебі мессенджер ең қауіпсіз мессенджер болып, жалпы қазіргі таңда Telegram болып есептеледі. Telegram арқылы біздің контактілерімізге шығыңыздар. Маған, Заманбекке, штаб Астана және штаб Алматы. Жаңағы айтып өткен, егер де өздеріңіздің қалаларыңыздағы, өздеріңіздің аймақтарыңыздағы проблемаларды көтеріп, видеоға түсіретін болсаңыздар, біздің 16-12 каналына жіберіңіздер. Номердің барлығы описанияда жазылатын болады. Иә, барлық ссылкаларды қалдырамыз. Мысалға, келесі, мысал көптеген белсенділердің жазып жатқан мынандай сұрақтары бар. Егер біз ячейка құрып митингіге шықсақ, бізге штраф салады, бізді қамайды, адвокат керек болады, тағысын тағы. Бізге спонсор керек дейді. Бізге сол жаңа штрафтарды жауап беретін адамдар керек. Тағысын тағы айтып жатады. Көптеген сұрақтар туындайды. Бізге спонсор бола ма, бізді қолдай ма, ақша бере ма деп. Белсенділердің ешқайсы ақшасын шығып жүрген жоқ, ол біріншіден. Барлығы өздерінің егеменді тәуелсіз мемлекетте өмір сүргісі келетіндіктен, дамыған мемлекетте өмір сүретін сүргісі келгендіктен олардың барлығы қазір көшеге шығып, осылай оппозициялық қозғалысқа қосылып жатыр. Күннен күнге бізде көптеген адамдар келіп қосылып жатыр. Бізді қолдайтын адамдар өте көп. Ендігіде әрекет жасау керек. Сол әрекетке мысалға жаңағы штраф дейміз, тағысын тағы дейді. Штрафқа правозащитниктер көмектесіп жатыр. Жаңағы президент правозащитной организации Людмила Козловская, және ол бар 405, Қахарман и так далее, және қазақстандық бизнесмен барлық Меңдігазиев. Әрине ол жалғыз өзі шығып көмектесті, міне көптеген белсенділердің штрафын жабуға көмектесті, сот адвокаттарына көмектесіп жатыр. Спонсор бізге де керек. Біздегі жаңағы белсенділер қаншамасын қазір қудалап жатыр, қаншамасына штраф салып жатыр, қаншамасын үйінде үй қамаққа алып жатыр, жұмыс істейтін мүмкіндіктері жоқ, жұмыстан шығарып жатыр. Сондықтан осы халықтың алдында жүрген, өзгеріске деген қадамды алғашқы бастаған адамдарды қолдаған өте маңызды. Жалғыз ғана билікте өзгерту, жалғыз ғана барлық Меңдігазиевқа емес, жалғыз ғана Мұхтар Әблязовқа емес, қаждайымызға керек қой. Мысалға көптеген комментарийларды, сұрақтарды қарап отырсаң, айтатыны Мұхтар Әблязов қазақша сөйлесе екен, тағы да программаларды қазақша айтса екен. Әркім өз қолынан келгенді жасайды. Егер сіздің қолыңыздан қазақша сөйлеу келсе, қазақша программаларды үгіт насихат жасау келсе,
Оны неге сіз айтып шықпасқа? Неге сіз соның барлығын өзіңіз қадам жасамасқа? Сол себепті тек қана әрекет ету арқылы мына Назарбаевтың системасын жеңе аламыз. Ал әрекет әртүрлі. Біреулері мысалы шығуға қорқады. Жай ғана видеомен бөлісіңіздер, достарыңызға таратыңыздар. Қорықсаңыздар тағы да жаңағы белсенділерге көмектесіңіздер. Реквизит барлығы бар, көрсетілген. Осыған дейін Мұхтар Қабылұлы да прямой эфирге шығып, жаңағы сбор средств объявлять етіп, тоже реклама жасады. Тағы да оның барлығын публикация жасаймыз. Солай көмектесіңіздер. Егер публично митингке шығуға қорықсаңыздар, әр қорқынышты шағым жеңуге болады. Ячейка құрыңыздар. Сенімді адамдарыңызбен ячейка құрдыңыз. Телеграмнан бізге жазып, бүкіл безопасность, қандай инструкциялар бар, барлығымен отырып танысып, білген сайын, білімімізді арттырған сайын, біз уже қалай іс-әрекет ету керектігін білеміз, қалай күресу керектігін білеміз. Осы қалай күресу керектігін, осы репрессивный аппаратқа, осы репрессивный машинаға қалай төтеп беру керектігін білмегендіктен көбісі қорқыныш пайда болады көбісінде. Ал егер білетін болса, тот, кто вооружен, тот силен дейді ғой. Вооружен болуымыз керек. Біліммен вооружен болуымыз керек. Қолға қару алып, ананы алып шығайық деген жай жазып жүрген адамдар қаншама. Адамдар қарапайым бейбіт митингіге шығуға қорқып жатқан кезде қару алып шығады дейсіздер ме? Кішкене логично ойлансаңыздаршы. Қарапайым көшеде көпбалалы аналарды қорғанға шыға алмай жатыр. Мысалы, көбісі қорқынышпен қамайды, соттайды, там штраф салады, әкешемізді қудалайды дегендей. Әрекет жасау керек. Бір деген жасай алмайсыз ба? Нені жасай аласыз? Соны жасаңыз. Жай ғана әрекеттен басталады. Бір шақ жасағым, ол сұрақты жеңуге болады. Әрекет жалпы көп адамдарда бар десек те болады. Мына видеоны көріп отырғандықтың өзі былайша әрекет. Одан кейін былайша айтады, қазақ айтады ғой, істеп көрмей білмейсің дейді. Мына адамның денесінің өзі жаттығу жасаған кезде, мысалға қарапайым отжимания жасайтын болсақ, біздің қолымыз, денеміз ондай жаттығу жасай алатындығын білмейді былайша айтқан кезде. Бізде мына билікті ауыстыру жолы, массаны жинау жағы 2017-ден бері қарай Мұхтар Әблязовтың өзі айтып келе жатыр. Ол материалдардың барлықтары жинақталған. Біздің каналдарымыздан көріңіздер, айтып өткендей бізге байланысқа шығыңыздар, ұяшық құрыңыздар, тек қана сенімді адамдарыңызбен. Ұяшық құрып, байланысқа шығып, әрекет етіп, масса жинап, билікті өзгерту қажет. Барлығымыз халық болып, бір жеңінен бас, бір жеңінен қол шығарып, бірігуіміз қажет. Бір жұдырық болып. Құрметті жастар, әсіресе сіздерге айтарым. Мысалға қарап отырсаңыздар, үлкен поколениемен сөйлессеңіздер, көбісінің айтатыны өкініш. Көбісіне айтады, саясатпен қызықпадық. Әлі күнге дейін айтып жүр көбісі. Саясатпен қызықпаймыз, ол қош саясат біздікі емес. Айналамызды қоршаған барлығы саясат. Сіздер бензин құясыздар, саясат. Тамақ сатып алу, жүрген жүріс, барлығы сіздердің өмірлеріңіздің өзі саясат. Өйткені сіздің өміріңіздің қалай өмір сүру керектігін осы жоғарыда отырған депутаттар жазады. Ал ол депутаттардың барлығы халықтың интересіне емес, тек қана Назарбаевтың интересі үшін жұмыс істегендіктен жаңағы миға қонымсыз заңдар да болады, миға қонымсыз жарғылар да болады. Ал осының барлығын тоқтату үшін тек қана әрекет жасау керек. Егер де шын ниетпен қарсы болып, осы Назарбаевтың билігін, диктаторлық жүйесін өзгерткілеріңіз келсе, осы видеомен бөлісіп, ячейка құрып, таныстарыңызбен саясат жайлы айтып, барлығымен максимально үгіт насихат жасауымыз керек. Листовкалар бар, 20 листовка, 10 листовка, мүмкіндігінше оларды алып таратыңыздар. Оны көреді, ойланады барлығы. Жаңағы айтып жатырмыз ғой, барлығы шықса, мен де шығам деген таныстар қаждайымызда бар. Солармен егер дұрыс жұмыс жасап, дұрыс үгіт насихат жасайтын болсақ, біз оларды өзіміздің қатарымызға қосаламыз. Ал соның барлығын дұрыс жасау үшін, біз біріншіден Қазақстан демократиялық таңдауы қозғалысының ұсынып отырған программаларын білуіміз керек. Политические реформы, социальные реформы барлығын отыды біліп отыруымыз керек. Әр госслужащийлардың зарплаталары $1000 басталатын, президенттің лауазымынсыз парламенттік республика құратын и так далее. Сосын қауіпсіздік ережелері, безопасность, ячейканы қалай қорғауға болады, белсенділермен митингке шыққан кезде или сіздің үйіңізге жаңағы сотрудниктер келген кезде олардан қалай қорғануға болады, барлығы инструкция бар, жазылған. YouTube-қа кіріп, Google-ға кіріп қарасаңыздар, бүкіл информацияны табасыздар.
Жалпы бір белгілі бір сәрекетті бастамас бұрын соңында неге жетеміз? Соңындағы мақсат, соңында неге жетеміз, жалпы соны көріп тұру қажет. Біздің Қазақстан демократиялық таңдау қозғалысында жалпы барлық әрекеттер нақтылы түрде жазылған. Ең алдымен масса жинап, ұяшық құрып, билікті ауыстырғаннан кейін уақытша үкімет құрылады, уақытша үкімет құрылғаннан кейін сайлау басталады. Біздің ұсынып отырғанымыз президенттік формадағы басқару жүйесі емес, парламенттік басқару жүйесіне көшу. Парламенттік басқару жүйесінде ешқандай жеке тұлға биліктің барлығын тек қана өз қолына шоғырландыра алмайды. Иә. Жалпы көп созбай, бірінші айтқан кезде осы алғашқы эфиріміз аздап-маздап қобалжу бар. Еш айып етпеңіздер, егер бірдеңені дұрыс айтпай қалса, тағысын тағы дегендей. Мысалы, осылай тікелей эфирге басында шығатын кезде қобалжитынбыз. Арасында орысша сөйлейміз, тағысын тағы дегендей. Бірақ жаңа айттық қой. Әркім өз қолынан келгенше, өзінің шамасы келгенше жасайды деп. Енді біздің шамамыз осыған жетіп отыр. Егер сіздердің шамаларыңыз одан әрі жоғары болса, сіздер де әрекет етіңіздер. Біз қуана-қуана сіздермен жұмыс істеуге дайынбыз. Бізге хабарласыңыздар, жазыңыздар. Instagram, Facebook, Telegram аккаунтымызға тіркеліңіздер. 1612 Мұхтар Абылязовтың және өзіміздің жеке Facebook, Instagram социальный сеттерде отырамыз. Онда да сұрақтарыңыз болса, жазыңыздар. Жарайды, бүгіндікке осы эфирімізді тамамдасақ. Соңында айтарымыз, бір шумақ өлеңмен еркіндік қыраны шарықта, елімді шақырып тірлікке. Алыптың қуаты халықта, халықтың қуаты бірлікте дейді. Бірігіп, ұяшық құрып бізге байланысқа шығыңыздар. Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Біз түбі жеңеміз!